Құрметті оқырмандар, сіздердің назарларыңызға Қазақстанның халық жазушысы, әдебиет зерттеушісі әрі тарихшы Мұхтар Мағауиннің туғанына 85 жыл толуына орай «Әдебиет пен тарих телқоңыры» атты кітап көрмесін ұсынамыз. Мұхтар Мағауин 1940 жылы 2 ақпанда Семей облысының Шұбартау ауданында дүниеге келген. 1962 жылы Қазақ мемлекеттік университетінің филология факультетін бітірген. Баспасөз бетінде алғаш рет 1959 жылы көрінді. 60 жылдары негізінен әдебиет зерттеушісі ретінде танылды. Бұдан соңғы кезінде көркем прозаға көбірек ден қойды. Шығармалары Қобыз сарын, Көк мұнар, Бір атаның балалары, Аласапыран, Шоқан шері, Мен тағы басқа жинақтары жарық көрген. Мұхтар Мағауиннің 2 кітаптан тұратын Аласапыран романы шығармаларының ішіндегі орны бөлек, шоқтығы биік шығарма. 1984 жылы Абай атындағы мемлекеттік сыйлыққа ие болған атақты тарихи романның бас кейіпкері Ораз Мұхаммед Сұлтан. Жазушы Сұлтанның бастан кешкен оқиғасын баяндай отырып, 16-17 ғасырлардағы қазақ және орыс қоғамының шындығын бейнелейді. Ораз Мұхаммед романда ұлттық қаһарман ретінде ғана емес, екі ел арасындағы алтын көпір тұрғысында көрінеді. Жазушының күй өнеріне арналған Көкбалақ романы 20 ғасырдағы қазақ басынан өткен тарихи оқиғалар атақты күйші Тоқсобаның қилы тағдыры арқылы суреттеледі. Романда Тоқсоба күйші тәрбиелеген жас күйші, оның жиені Нәрік суреттелген. Романдағы бұл 2 кейіпкердің прототипі өмірден алынған. Оның бірі атақты домбырашы Жүнісбай болса, екіншісі оның жиені елімізге белгі күйші, жазушы Таласбек Әсемқұлов. Жалпы Көкбалақ романы күй өнерінің атадан балаға мұра болып келе жатқандығын суреттейтін құнды шығарма. Шоқан шері романы ұлт тағдыры жайлы жазылған. Романда негізгі 3 кейіпкер бар. Олар 2-ге жарылған Шоқан және кәдімгі аң жолбарыс. Шоқан кәдімгі аң жолбарысқа аңшы ретінде көрінгенмен, 2-ге жарылған қазақтың типтік бейнесі көрінеді. Автор романда кеңес үкіметінің озбыр саясатын көрсетіп, қазақ халқының береке бірлігінен айырылған елдің қиын жағдайы суреттеледі. Сонымен қатар, туындыда қазақтың аңшылық өнері, қазыналы қазақ даласының дарқандығы мен халқының жомарттығы, аңшылықпен азық тапқан тұрмыс тіршілігі көрінеді. Мұхтар Мағауин құрастырумен жарық көрген Алдаспан көне қазақ поэзиясының антологиясы. Жинақта 15-18 ғасырлардағы қазақ ақын жырауларының шығармалары Асан Қайғы, Қазтуғаннан бастап Шалкейіт, Доспанбетпен жалғасатын, Бұқар жырау, Шал ақынмен аяқталатын ежелгі қазақ әдебиетінің 4 ғасырлық қазынасы берілген. Сонымен қатар, кітап көрмесінде Мұхтар Мағауин және оның шығармашылығы туралы жазған Темірхан Медетбек, Несіпбек Айтұлы, Жүсіпбек Қорғасбек, Тұрсын Сыдықовтың және тағы басқа жазушылардың кітаптары қойылған. Құрметті оқырмандар, қазақ сөз өнерінде ешкімге ұқсамайтын қолтаңбасымен әр шығармасы аңызға айналған жазушы Мұхтар Мағауиннің шығармаларын оқыңыздар.